Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі сабағымыз қазақ тілі 2 сынып 67 сабақ. Синоним дегеніміз не? Бүгінгі сабақты көрген алдын бірінші менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Қоңырау түймесін басып қойыңыздар. Менің каналымда 2 және 3 сыныпқа арналған бастауыш сынып сабақтарына арналған математика және қазақ тілі сабақтары жүргізіледі. Бүгінгі тақырып синоним дегеніміз не? Синоним сөздерді ажыратамыз және сөйлеуді қолданамын дейді. Тақырыбы бойынша мәтін мазмұнын болжай аламын. Енді бұл жерде жаңылтпашты жадқа жаз деген. 9 жаттығуда ол досың ба? Ол досым да. Жолдасың ба? Жолдасым да. Қарамен жазылған сөздерді мағынасына қарай салыстыр. Бұл сөздердің мағынасы бір-біріне жуық екенін дәлелде. Досым, жолдасым деген сөздер бұл бір-біріне мағыналары жақын сөздер. Жақын сөздер болып саналады. Оны біз синоним деп атаймыз. Мысалы, тамырым деп айтады, жолдасым, досым, сол сияқты сөздерді біз ұқсас мағыналары ұқсас сөздерді синоним деп атайды екенбіз. Тілімізде білдіретін мағынасы бір-біріне жақын, бірақ дыбысталуы әр басқа сөздер бар. Мысалы, әдемі, көрікті, алыс, шалғай деген сөздер бар. Бір-біріне ұқсас мағынасы. Мұндай сөздерді синоним сөздер деп атайды. Келесі 10-шы жаттығу тақырыбы бойынша өлеңнің мазмұнын болжа. Шынықтыр сен денені. Теңізші боп егерде, жүзем десең тереңде. Белден басып мұз қарды, кезем десең шыңдарды. Түлеп ұшар жас қанат, болам десең ғарышкер. Шарлау үшін әуені, қуат керек әуелі. Жігер керек, от керек, ерлік керек, еп керек. Ол үшін ең керегі, шынықтыр сен денені. Өлеңнің тақырыбы бойынша айтқан ойларыңды өлең мазмұнымен салыстыр. Қарамен жазылған сөздердің синонимін тауып көр дейді. Өлеңнің тақырыбы бойынша айтқан ойларыңды өлең мазмұнымен салыстыр дейді. Бұл теңіз, егер мысалы қандай маман иесі болсаң да, мықты денсаулық және де күш-жігер болу қажет, денені шынықтыру қажет, жаттығулар істеу қажет, таңғы жаттығуларды жасау қажет деп айтып отыр. Мазмұны бойынша егер мықты жүзем десең, кезем десең, түлеп ұшар ғарышкер болсаң, қуат керек дейді. Оған күш-жігер, мықты қайрат керек деген. Енді бұл жерде қарамен жазылған сөз бұл қуат және ерлік деген сөз. Қуат және ерлік. Енді бұл жерде қуат деген сөздің мағынасы синоним сөздерін табамыз. Қуат, күш деп айтсақ болады, немесе энергия деп айтсақ болады, жігер деп айтсақ болады. Осылай синоним сөздерін жазамыз. Енді келесі ерлік сөзінің синоним сөздерін ерлік, батырлық деп айтсақ болады, немесе мәрт деп айтады. Осылай синоним сөздерін жазып қоямыз балалар. Келесі 11-ші жаттығу синоним сөздерді тауып, оларды жұптап жаз. Мысалы, синоним сөздер берілген бұл жерде араластырып, біз оны топтап жазамыз. Бір-біріне ұқсас сөздерді, мағыналар бір-біріне ұқсас сөздерді тауып жазамыз. Біріншісі абайлау, байқау. Абайлау, байқау деген сөз, бұлар бірдей мағына береді. Бірден кейін абайла, байқау, абайсыздан деп айтады ғой. Келесі ер, батыр деген сөз. Бұл бір-біріне мағынасы бірдей. Ер, батыр деген мағынаны білдіреді. Батыр жігіт деп айтады ғой. Енді келесі сөзіміз қашық, шалғай, ұзақ деген мағынаны білдіреді. Мысалы, ұзақ деп айтсақ та болады. Бұл да бір-біріне мағыналары ұқсас. Келесі аяз, суық дейді. Яғни суық, аязды өздеріңіз білесіздер. Есті, тағы да не деп айтсақ болады? Ақылды деп айтсақ болады. Бұл да бір сөз бір-біріне ұқсас синоним сөздер.
қорқақ, үркек. Мысалы, жаны жоқ деп айтады ғой. Қорқақ, үркек, жаны жоқ, әлсіз деген сияқты. Келесі зәулім, биік деп айтсақ болады. Ұқсас сөздер, мағыналар. Осылай бір-біріне топтап жазамыз. Синоним сөздер тілдің байлығын көрсетеді. Сөздік қорды байытады. Бір-біріне ұқсас сөзді тауып жаза берсеңіздер, сөз байлықтарыңыз көбейеді. Келесі жаттығу, 12-ші жаттығу. Әли мен Маржан синоним деп есептейтін сөздерді оқы дейді. Олар синоним сөздерді дұрыс таңдады ма дейді. Мысалы, Әлиге шынығамыз, тынығамыз деген сөздер, және жетілеміз дейді. Бұлар бір-біріне мұна екеуі ұқсас, шынығамыз, тынығамыз деген сөздер. Ал Маржандікі салқын, тастай, мұздай дейді. Енді бұл жерде салқын сөзбен мұздай деген сөз синоним сөздер болады. Осыны таңдасақ болады. Тастай деген енді бұл қатты деген мағынаны білдіреді. Басқа сөз. Осылай бір-біріне ұқсас сөздер тауып синонимдерді реттеп қоямыз, балалар. Осымен бүгін сабағымыз аяқталды, балалар. Каналыма тіркеліп алыңыздар, қоңырау түймесін басып қойыңыздар. Осымен бүгін сабағымыз аяқталды. Сау сәлеметте болыңыздар.